Биылғы жылды түбі бір түрік ұлыстары Қазақ елінің астанасына арнапты. Яғни 2012 жылды Астана түркі мәдениетінің астанасы деп атауды ұйғарыпты. Сөйтіп, Елорда биыл мәдениет майданын айналмақ. Бас қаламызға Түрксойға мүше 14 түркі тілдес республикалардан фольклорлық, этномузыкалық өнер топтары шақырылған. Өнерпаздар ақпан айының 24 күні Елордамыздың төрінде Бейбітшілік және Келісім сарайында Астана жылының шымылдығын түрмек. Сондай-ақ мәдениет және ақпарат министрлігінің және Астана әкімдігінің қолдауымен жыл бойы Елордада түркі халықтарының мәдениет күндерін өткізу ойда бар. Түркі ұрпағының талай тарихты өткергені бар. Бірі бодан болды, бірақ біразы босады, тәуелсіздік таң атты. Есін ерте жиғандары қайта тұтасу ұранын көтерді. Соның бірі біз қазақ жұрты. Егемен алты ел бірігіп Түрксой ұйымын құрдық. Ұйымның ұстанымы мәдениет, тіл, діл, дін арқылы бірігу. Бүгінде біраз шаруаның басы қайырылды. Кештер, мәдениет күндері Алтайдан Анадолыға дейін өтіп жатыр. Ал былтыр бүкіл түрік ұлыстары биылғы жылды Астана түрік мәдениетінің астанасы деп атап өтуді ұсынды. Яғни 2012 жыл қазақ үшін түркі мәдениетінің жылы болмақ. Қазірдің өзінде үлкен-үлкен кештердің көші басталды. Соның бірі ақпанның 24-інде өтеді. Мақсатымыз осы іс-шара арқылы түркі халықтарымыздың барлығын бастарын бірігіп, бір тұтас болып, барлық жерде айтылғандай түбі бір деп түркі тілдес еліміз дегендіктен, сон барлығын мәдени іс-шаралар арқылы біз осы түрік сойымыздың ең алғашқы негізгі мақсаттарының барысын орындаймыз деп есептейміз. Әуезді әнімен еліткен, көмейімен күй төккен талай тарландар келіп жатыр. Соның бірі пивалық Евгений Саргылар. Әуенді әуелетпей, тамағында тұншықтырып барып жазады. Таңсық біздер үшін. Стиль көмей. Екінші стиль сырғып деп аталады. Бұл жел дыбысына еліптеу. Ол былай жасалады. Сарғылар дегені біздің сарлар дегенге дөп келеді, тілі тым ұқсас. Похоже, считают при 3 4 5 6 7 8 9 10. Шупты демейді. Тавадыл ваза хакастыл, хакастыл қазақтыл. Баса төмей. Ұлт ұтылып жатыр, тегімізді ұмытып барамыз, тек бет-бейнеміз ғана қалғаны. Жұтылып жоқ болудан осындай түркілік мәдениет кештері, осындай қарым-қатынастар ғана сақтайды. Иммунитет түзеттеп топшылағаны бар тывалық туысқанның. Ал Астананың түрік ордасы ретінде таңдалуы да тегін емес екен. Именно Қазақстан, именно Астана. Қазақ, иә, біріншіден егемен ел, яғни біздерге бағыт кеңес бере алады, бол салады біздер үшін. Екінші, Қазақстан түрік ұлыстарының төрінде жатыр. Кілем ғой қазақ жері, ал Астана сол кілемнің дәл ортасы. Осындай мәдениет шаралары көп өтсе екен, түрік бауырлардың кездесуге себебі көп болса екен. Бұл тұжырымды татар туысқандар да дұрыс көреді. Қазаннан қазақияға сырнайлатып, кернейлетіп жеткен Ноғай ұлысының Астанаға хам қазаққа айтары да бар екен. Шынки Астана, Қазақстан, бұл географик яқтанда, біріншіден географик яқтанда, ол қазір орталықта. Міне шыңыныңа көреді, аңа бұл түркілеріні бірлештіру үлкесінде мүмкінліклер зорырақ. Ер түрік енші алып тарасқанда қазақта қарашаңырақ қалған жоқ па? Бір кездері Мағжан Жұмабаев жазып еді. Тұранда ақтұяқ қазір егемен. Жақын жұрағатына жәрдемдесіп ақ жатыр. Енді бұл ғасыр түріктің тұтастану дәуірі аталуы керек. Иә, сол күнге жеткізгей. Ақпанның 24-інде Астананың төрінде өтер, бұл кештен қалмағайсыз. Түркінің жаңа тарихына куә болғайсыз. Нұрбек Бекбау, Советхан Жағи, Қазақстан ұлттық арнасы.